110 жылдығына Кемеңгер тұлғамыздың көптеген шаралар өткізілген болатын. Мына кітапты Қонаев атындағы қор ұйымдастырған болатын. Бұл кітап фотосуреттер альбомына болып саналады. Бұл жерде өмірбаяны, отбасы, қызметте болған әр сапарлардың суреттері жинақталған, және де осындай дара тұлғамыздың қанатты сөздері жинақталған болатын. Осы кітап аз тиражбен шыққан, Қонаев атындағы қордың және де көруге болады осы кітапты. Өте керемет кітап, ұсынамыз оқуларыңызға. Және тағы да осы қордың жинақтауымен ол кезде Қонаев атындағы халықаралық қордың Жамбыл облысындағы бөлімшесі болатын біздің Амангелді Каринтаевтың жинақтауымен ол кезде оқысы сол қордың директоры болатын. Осындай Дінмұхамед Қонаев және Әулиеата өңірі кітабы жинақталды. Бұл жерде Кемеңгер тұлғаның Жамбыл Әулиеата өңірінің келген кездегі сапарларында жүздескен, сырласқан, қызметтес болған кісілердің естеліктері жинақталған. Бұл кітап аз тиражбен шыққан болатында 2016 жылы осы кітап бітіп кеткеннен кейін кешіріңіз, мына кітап бірінші шыққан болатын. 2016 жылы бұл кітап біткеннен кейін осы кітапты 2018 жылы қосымша қылып екінші тиражбен басқан болатын. Бұл жерде де сол өңіріміздің танымал тұлғалардың, зиялы қауымдардың естеліктері жинақталған. Қонаевпен бірге жүздескен, дидарласқан кездері.